Армысыздар, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда мен аяулым көлжігіт және әріптесім Бұл-бұл қалныр қызы. Бүгінгі шығарылымнан көретіндеріміз. Жұрт енді жылусыз қалмайды. Екібастұздағы жылу беру орталығын жөндеу жұмысы қалай жүріп жатыр? Премьер пәрмені сәлден соң. Таразда жаңадан қолданысқа берілген көп қабатты үйлер тұруға жарамсыз. Себеп неде? Баспанасын ипотека қалғандар енді қайтпек. Түркістан облысында Қазығұрт кеден бекетінің лауазымды тұлғалары пара алды деген күдік келінді. Тергеу жүріп жатыр. Соңғы жылдары еліміздегі білім саласында жемқорлық фактілері күрт көбейген. Мемлекет қаражатына қол салғандар кімдер? Екібастұзда жылу беру орталығындағы қазандық пен желілерді жөндеу үшін қазынадан 22 миллиард теңге бөлінеді. Өңірге жұмыс сапарымен барған үкімет басшысы Олжас Бектенов жұрт енді жылусыз қалмайды дейді. Бұл мақсатта былтырдың өзі 4 магистраль мен желілер күрделі жөндеуден өткен. Қазір 10 қазандық қалыпты жұмыс істеп тұр, әрі апаттың алдын алу үшін шіріп кеткен 70 шақырымдық жылу құбыры да айырбасталған екен. Еске салайық, 2022 жылдың соңында Екібастұздағы жылу беру орталығында техногенді апат болып, салдарынан қараша қытымыр қыста қатып қалған еді. Республикадан да субсидияның иелері есебінен де қомақты қаржы бөлінген болатын. Соның арқасында біз жөндеуден өткіздік, тетсті де желілерді де қаладағы. Бұдан биыл да әрине біз қолдау көрсетеміз республикадан да, бірақ мына жергілікті бюджеттен де бар резервтерді жұмылдыруымыз керек қазір. Қабылдадық. Әлбетте қолдаймыз. Рахмет. Жылусыз ешкім қалмайды. Өңірде кешенді бағдарлама бекітілгенінде айта кетейік, онда Екібастұздан бөлек аймақтың үш қаласын жылумен қамту жоспары бар. Бұған қоса кәріз коллекторы да қалыпқа келмек. Қоса кетейік, апат болғаннан бергі арадағы 1,5 жылда мемлекет басшысының өзі өңірдегі жағдайды бақылау алған. Жоспарға сай жылумен жабдықтау биылда жалғасатын болады. Таразда жаңадан қолданысқа берілген көп қабатты үйлер тұруға жарамсыз болып шықты. Себебі мемлекеттік бағдарламамен салынған баспаналар инфрақұрылымға қосылмаған. Салдарынан ипотекаға пәтер алған үй иелері 3 айдан бері қоныстан алмай жүр. Толығырақ өңірдегі тілші тарқатады. Тараздағы ұлы дала деп аталатын жаңа ауданнан былтыр пәтерлі болған жұрттың қуанышы су сепкендей басылды. Себебі мемлекеттік бағдарламамен салынған 45 пәтерлі баспанада не жарық пен су, не көгілдір отын жоқ. Оның үстіне жылу құбырлары жарылып баспанана су басқан. Тұрғындар жаңа көп қабатты үйдің сапасы сын көтермейді дейді. Тіпті желге шыдамай шатыры да ұшыпты. Енді жұрт жауапты тарапты іздеп табан тоздырып жүр. Біз застройщикке барамыз, застройщик ЖКХ-ға жібереді, ЖКХ шалқар бастауға жібереді. Қайсына не айтарымызды білмейміз, кімнен не талап етерімізді білмейміз. Бәрі бір-біріне сілтеп, біреу жылуға сілтеп, біреу себетке сілтеп, осымен әлі көшіп келе алмай жатырмыз. Пәтерінің кілтін алып кір алмай жүргендердің қатарында Ерғали Әбуғали бар. Ол өз баспанасы бола тұра өзгенің үйін жалғалуға мәжбүр. Оның үстіне азамат ипотека төлемін аймай төлеп отыр. Қазақстанның қай өңірінде бұндай проблема бар, мен білмеймін. Мен өзім таңғалып отырып, тегін беріп атқан жоқ бұл үйді. 14 жылға алып отырып, 14 жыл бойы 85 мыңнан төлейміз шындығына келген кезде. Қарызға алып отқан үйімізге кіре алмай отырмыз бүгінгі таңда. Шағын ауданда тағы көп пәтерлі екі үйде осындай мәселе бар. Ал жергілікті билік өкілдері тұрғындардың 80% көшіп келсе ғана газды қосамыз деп мәлімдеп отыр. Ең қызығы, электр қуаты шағын ауданға есептелмеген екен, тіпті тапшы болып шықты. Ал жаңа жарық трансформаторларын салу үшін қаржы жуырда ғана бөлініпті. 15-ші шағын ауданда туындаған мәселелерге байланысты арнайы бюджеттік өтінім беріліп, ол жұмыстар жүлде 2,8 миллиард теңгеге электр қуатын ішінде ұлғайту, күшін ұлғайту бойынша жұмыстар жүргізілуде. Оның 1,4 миллиарды биылға бөлінді. Ол келесі жылға өтпелі жоба. Қала билігі мердігер компания тесілген құбыр мен ұшқан шатырды бір аптада қалпына келтіреді деп уәде берді. Содан кейін ғана тұрғындар өз үйлеріне кіре алады. Ал жаңа жарық желілері қосылғанша бұл баспаналар көрші үйлердің трансформаторына қосыла тұруға мәжбүр. Нұрғиса Қаржаубай, Мержан Бейсенбай, Алматы телеарнасы,
Жамбыл облысынан. Түркістан облысында Қазығұрт кеден бекетінің лауазымды тұлғалары пара алды деген күдік келінді. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің таратқан ақпарына сай, жұмысшыларға қатысты сотқа дейінгі тергеу жүріп жатыр. Олар жүк көліктерін кеден бекет арқылы кедергісіз өткізу үшін сыртқы экономикалық қызметке қатысушылардан 50-ден 200 мың теңгеге дейін пара алды деп күдіктелді. Өзге мәліметтер қылмыстық процессуалдық кодекстің 201-ші бабына сәйкес жариялауға жатпайды. Қарағанды облысында шаруа қожалығы есін сан соқтырған алаяқ ұсталды. Көтерме бағамен мал сатамын деп 40 жылқыны алып, ұшты күйлі жоғалған азамат жарты жылдан соң Астана қаласында қолға түскен. Ол шет ауданындағы қожалығы есін сиендіріп, тұяқты жануарды саудалап болған соң ақшасын беремін деп көндірген екен. Осылайша оңай олжа табуды көздеген алаяқ 12 миллион теңге шығын келтірген. Полиция қызметкерлерімен жүргізілген кешенді жұмыстары барысында осы іске қатысы бар деген күдікпен 37 жастағы Астана қаласының тұрғыны анықталды. Қазіргі уақытта ол жасаған қылмыстары туралы мойындау көрсетпе белгілерін берді. Қылмыстық іс қозғалып, тергеу әрекеттері жүргізілуде. Жамбыл облысында заңсыз темекі тасымалы өршіп тұр. Экономикалық тергеп тексеру департаменті жыл басынан бері мұндай 6 дерек анықтаған. Жалпы 5 миллиард теңгенің табак өнімі тәркіленіпті. Бұл рекордты көрсеткіштейді құзырлылар. Көлеңкелі істі кәсібеткендер акцизделетін өнімді көрші қырғыз елінен тасымалдап отырған. Олар шылыммен қоса 350 миллион теңгеге вейп тауарларын алдырыпты. Солайша заңсыз тауарды еліміз бойынша саудаламақ болған. Департамент жалпы 6,5 миллион қорап темекімен 174 мың дана электронды шылымды айналымнан алып көзін жойды. Қазір анықталған дерекке қатысты 23 кәсіпкер тергелу үстінде. Тәркіленген тауарлардың 70%-дан астамы теміржол арқылы тасымалданған. Мұны шекара қызметі мен экономикалық тергеп тексеру департаменті бірлесе отырып анықтады. Заңсыз тауардың тағы бір бөлігін жүк көліктерінен таптық. Соңғы кездері білім саласында жемқорлық фактілері көбейіп кетті. 2020-2024 жылдар аралығында елде 511 жағдай тіркеліпті. Осылайша мемлекетке 12,5 миллиард теңге залал келген. Мұндай деректерді сенатор Айгүл Қаппарова айтып отыр. Депутаттың сөзінше көбіне мектеп бухгалтерлері істі болып жатыр. Соңғы 3 жылда ел қазынасынан білім саласын дамытуға 12,1 триллион теңге бөлінген. Педагог мәртебесі туралы заң қабылданып, олардың жалақы қысы 2 еседен артық өскенде айта кету керек. Аталған салаға осыншама қаражат бөлініп, мамандарға жағдай жасалғанымен жемқорлық азаймай тұрғаны қынжылтады, дейді сенатор. Мектептердегі еңбекақы қорынан ақша ұрлау фактілері оқу-ағарту министрлігінің базаларымен, мектептің бухгалтерлік есеп жүйелерімен, қаржы министрлігінің қазынашылық ақпараттық жүйесінің арасында толық интеграцияның болмауынан туындаған анықталып отыр. Қазақстанда кәсіпкерлердің 70%-ға жуығы табысын жасырып отыр. Былтыр бірінші жарты жылдықтағы есеп бойынша елде 1 миллион 400 мың жеке кәсіпкер болса, соның 944 мыңы нөлді көрсеткіш көрсетіпті. Яғни айналымда ақша жоқ деп есеп берген, ал қалған 30% бизнес иесі заңды түрде салық төлеп жатыр екен. Ұлттық банктің деректеріне жүгінетін болсақ, барлық төлемдер карточка арқылы өткен, мысалда магазиндерде барыңыз сатып аласыздар, да? Сатып алушы ретінде. Олардың айналымы 55 триллионды құрады бір жылдың ішінде. Ал мынау мобильдік аударымдардың мөлшері 80 триллионды құрады. Бұл дегеніміз төлемдердің бір бөлігі салық алаңында болмағанын, төленбегенін байқатып отыр. Ал осының салдарынан жергілікті жердегі бюджетке салмақ салынады екен. Айтпақшы, Ержан Біржанов жаңа салық кодексі бойынша қарапайым халық емес, ірі компанияларға салықты көбірек салу көзделгенін жеткізді. Екінші деңгейлі банктардың сұрақтарын қарастырып жатырмыз, себебі банктар жағынан салық түсімі төмен. 21 банк бүгінгі таңда тек қана 600 миллиард теңге төлеп отыр. Біздің қаржы министрлігінің ұсыныстарының бірі болып осы банк саласына салық мөлшерін ұлғайту. Біз өз тарапымыздан қарастырып жатырмыз. Енді бұл әлі ұсыныстар.
Алматыда жайлы қалалық орта құру мақсатында қоғамдық кеңістіктерді абаттандыруға ерекше назар аударылады. Былтыр Бостандық ауданында жалпы саны 170 аулаға жөндеу жүргізілген. Бұл туралы қала басшысы Ерболат Досаев халықпен кездесуінде айтты. Сонымен қатар, халық қатысатын бюджет бағдарламасын іске асыру жұмыстары жалғасып жатыр. Былтыр бағдарлама шеңберінде Бостандық ауданында жалпы сомасы 800 миллион теңге болатын 16 жоба іске асқан. Олы ауалаларды спорт және балалар алаңдарын жөндеуді, сонда қоғамдық кеңістердің абаттандыруын қамтиды. Жаяу жүріп серуендеуге және саябақ аймақтарын жайластыру, балалар спорт алаңдарын жөндеу мен ауданды абаттандыру бойынша 50 жаңа жобаны жүзеге асыру үшін осы жылы бөлінген сома 2,8 миллиард теңгеге болып ұлғайтылады. Сондай-ақ, бұл Ерменсай және Ремизовка шағын аудандарындағы 16 шақырым электр желісі қайта жаңарат. Одан бөлек инвестициялық жоба шеңберінде 50 километр кабельдік желілерді, 13 трансформаторлық қосалқы станция мен 3 тарату пунктін жаңғырту жоспарланған. Қала әкімі жол және көлік инфрақұрылымын дамытуда жайлы қала құруда маңызды деді. Былтыр жалпы ұзындығы 26 шақырым жолға орташа жөндеу жүргізілген. Бұл 33 көше реттелді. Аудандарыңыздағы тұрғындары толғандыратын мәселелердің бірі сыртқы шырақтардың саласы. Жарықтандыру функциясын децентрализация арқылы қала аудандарындағы жағдай жақсары түсті. Нәтижесінде өткен жылдың 7-90 айынан бері 1000-нан астам шам ауыстырылып, 800-ге жуық өтінім пысықталды сіздердің аудандарыңызда. Сондай-ақ, қоғамдық кеңістіктерге абаттандыру аясында 117 шам орнатылып, 80 ауланы абаттандыру кезінде 917 шам бағанасы ауыстырылды. Алматының Бостандық ауданында бұл 2-1-дей емхана салынады. Медициналық мекемелердің құрылысы күзде басталмақ. Олар соңғы үлгідегі технологиялармен жабдықталып, бір ауысымда 500 адамды қамти алады. Бұл туралы қала әкімі Ерболат Досаевтың тұрғындармен кезекті кездесуі барысында белгілі болды. Бүгін жергілікті халық мегаполис басшысына көкейінде жүрген сауалдарын қойып, тілектерін жолдай алды. Сұрақтар көбіне әлеуметтік нысандардың тапшылығы, қоғамдық көліктің жетіспеушілігі және коммуналдық мәселелер жөнінде болды. Бостандық ауданда әлеуметтік саланы дамытып, инфрақұрылымды жаңғырту үшін біршама күрделі жұмыстар жүргізілді. Былтыр аудан экономикасына 385 миллиард теңге инвестиция құйылды. Ерекше қарқынмен дамып жатқан аймақта қаланың әрбір 5-ші шағын орта кәсібі орналасқан. Қала басшысының баяндамасынан кейін тұрғындар көптен күткен сауалдарына жауап алды. Алғашқы сұрақтардың бірі ерекше қажеттіліктері бар жандарды толғандыратын мәселе төңірегінде болды. Жұртшылық емханалардағы орын тапшылығына шағымданып, қажетті емді ала алмайтындарын айтты. Всем нам рано или поздно приходится обращаться к врачам. Ертелі кеш бәріміз ауруханаға баруға мәжбүр боламыз. Күйеуім бірінші топ мүгедегі. Емханалардағы кезекті күткен қаншалықты қиын екенін бәрінен жақсы түсінемін. Сұрағым, ауданда жаңа емханалардың құрылысы қашан басталады? Мы разрабатываем проектно-сметную документацию на строительство двух поликлиник. Қазір ауданда екі емхананың жобалық сметалық құжаттамасын дайындап жатырмыз. Ауысымына 500 адам қаралады. Керек жарақтармен, заманауи медициналық құрылғылармен толық жабдықталады. Әр тұрғын келіп, тексеріліп, қажетті еміне қол жеткізе алады. Маусым айында мемлекеттік экспертизадан өтсек, қыркүйекте құрылысты бастауға жоспар бар. Көктем келісімен жауын-шашын маусымы басталып, жер көкте лай, су көшкіні басу қаупі артады. Алматылықтар қаланың бұл құбылысқа қаншалықты дайын екенін сұрады. Себебі Гагарин мен Қожанов көшелерінің қиылысында үнемі су басу мәселесі туындайтын көрінеді. Айта кеткен жөн, 2 жыл ішінде Алматыда осындай 105 учаскеде қауіп жойылды. Если в планах ремонт арычной системы? Гагарин мен Қожанов көшелерінің қиылысында арық жүйесін жөндеу жоспарда бар ма? Онда үнемі жаңбыр мен қар еріген кезде лай су жолға шығады. Қиылыстан өту тіпті мүмкін емес. В рамках проекта работы предусматривается. Жоба аясында бұл аймақта жұмыс қарастырылған. Биыл маусым айына дейін аяқтаймыз. Бостандық ауданын абаттандыру аясында былтыр 80 аула аумағында күрделі және 90 аулаға жоспарлы жөндеу жасалған. Кездесуде халық қаланы көгалдандыру жұмыстары жайлы сұрады. Мы 3 года восстанавливаем. Біз ардагерлер алаңын қалпына келтіруге тырысып жатырмыз. Белсенді ардагерлер көгалдандыру үшін көп күшін жұмсап еңбек етіп жатыр. Осы тұста бізге көмек керек. 9 мамырға қарсы осы алаңды гүлдендіріп, ардагерлерді бір қуансақ деген өтініш. 5 шырша болса жеткілікті. Қолдаймын. Биыл Бостандық ауданының көгалдандыруға біршама жоспар бар. Қанша керек, соны осы алаңға бөлеміз. Өзім тапсырма беремін. Әдемілеп жасасын. Ардагерлерден ұят болмасын. Кездесу мына 191-ші орта мектепте өтті. Қарқынды дамып жатыр.
жатқан Бостандық ауданының тұрғындары жол сапасы, қоғамдық көліктер, тұрғын үй аулаларын абаттандырусында біраз түйткілдерді көтеріп, көпшілікті алаңдататын сұрақтар қойды. Қала әкімі біршама мәселені жеке қарауына алып, кейбір түйіндерді шешу үшін сала мамандарына тапсырмалар берді. Әйкерім Пернебек, Мейрам Исабеков, Алматы телеарнасы. Жаңалықтардың екінші жартысынан көретіндеріңіз. Алматы облысындағы Аядай ауыл амбулаториясының халі мүшкіл. Кеңес дәуірінен қалған нысан қашан жөнделеді? Жұрт талабы не? Қабырғадағы жарықтан дала көрінеді. Жер сілкінісінен кейін қирауға шақтырған мектепті ауыл әкімдігі неге апатты деп танымай отыр? Білегі нәзік болса да бел жазбастан еңбек етіп жүрген краншы әйел бар. Құрылысқа 40 жыл өмірін сарп еткен кейіпкер жайлы сәлден соң. Тікелей эфирде жаңалықтар. Ауылдағы амбулаторияға медбикелердің өзі сыймайды. Алматы облысындағы елді мекен жұртына алғашқы медициналық көмек көрсететін мекеме қазір адам шошырлық күйде. Өйткені іргетасы жерге отырып, қабырғасы сөгілейін деп тұр. Оның үстіне өткен ғасырда салынған нысанның 3-2 бөлігі бүгінде жекеменшік күйге айналған. Ал ақ халатты абзал жандарда аулада қолданылған дәрілер құтысын тастайтын қоқыс орны да жоқ дейді халық. Мәселенің анығын әріптесім Оразай Нұртай анықтап келді. Бұл Жүнісбай Қайыпов ауылындағы жалғыз амбулатория. Қолданысқа 70-ші жылдары берілген кеңес үкіметінен қалған мұра. Бүгінде ірге тасы отырып, жермен теңесіп барады. Одан бөлек халқының саны 3000-нан асқан елді мекенге тым тар дейді тұрғындар. Ішін кіріп көрсеңіздер, вообще нашарлау, вообще фундамент отырып кеткен, батып кеткен, есік алдында балшық адамдар кіріп шығуы да қиын. Ар шетінде еще өзіміз 3 семья тұрамыз біз. Бізге ыңғайсыз да мына жерде үш семьяға ше адамдар кіріп шығып жатыр, ауру адам бір келеді мысалға. Медициналық мекеменің алды батпақ болса, арты біреудің жекеменшік ауласы. Іші де ескірген, ағаш едені сықырлап, керегесі бөлініп тозығы шыққан. Ауыл дәрігерлері осындай жағдайда қызмет көрсетуге мәжбүр, ал жақын жерде ауырған адамға жүгінетін орын да жоқ. Алматы облыстық денсаулық сақтау басқармасының несімен шешімімен жаңағы БМК дейді ғой, блочно-модульный комплекс салынатын болады. Осы жаңағы Қайып ауылына 23-тің қорытындысымен 24-ші жылы салынатын деп шешілді қазіргі таңда. Қазіргі таңда ол жерде жері бәрі дайын тұр, мемлекеттік жаңағы акция жасалынды. Денсаулық сақтау басқармасы бұл ауылға құрастырмалы амбулатория салуды ұйғарды дейді әкімдіктегілер. Алайда мұндай хабар жиналған көпті аса қуантқан жоқ. Тұрғындар ондай нысан елді мекендегі жағдайға жарамайды деген пікірде. Оразай Нұртайұлы, Ялқынжан Әшімжан, Алматы телеарнасы. Алматы облысы Мұхамеджан Түймебаев ауылындағы мектепке оқушылар баруға қорқады. Себеп жер дүмпуінен соң білім ордасының қабырғасы сөгіліп кеткен. Енді ата-аналар оқушыларды басқа жаққа көшіру керек деп алаңдап отыр. Бірақ әзірге бұл талапты тыңдайтын құлақ табылмаған. Даулы мәселені Әлібек Шынтемір тыңдап келді. Мектептің салынғанына 10 жылдан енді асқан, алайда сыртынан қарасаңыз қорқынышты көрініп тұр дейді жұрт. Алайда бұл білім ордасында оқушылар әлі білім алып жатқан көрінеді. Ата-аналардың түн ұйқысын 4 бөлгенде міне осы жағдай. Есіміз шығып қалдық. Тіпті мына енді мектепке де немерем қорқып қалды баруға, жылап келесі күні бармайым деп. Мына жағдайды көріп есіміз шығып отыр. Үлкен сыныптар қашып не қылса, ана кішкентай балаларға тіптім қарамайды. Мынандай немен оны қайсы кім үлгереді? Бәрі мыжылып не қылып қалады, мынаның бәрі құласа. Арызын айтқандар апаттың алдын алып, дәл қазір оқушыларды қашықтан оқуға көшірсе деп талап айтып қалды. Облыстың 20-шы орта мектебінде 2 бірдей балам білім алуда. Қазіргі мектептің жағдайы бізді қатты алаңдатады. Себебі бізде күнделікті дайындық. Баламызға свисток дейді, ысқырық алып кел, баланың данныйын жазу. Бұның бәрі бізді қатты алаңдатып, күннен күнге қорқыныш сезімін туындатуда. Ал ауыл әкімі жағдайды білетінін айтады. Алайда дәл қазір мәселе шешіледі деп уәде бермеді. Сөзінше талай тексеріс керек. Бірақ қолынан келгенін жасайтынын айтып сендірді. Арнайы мекеме бар. Солардың тексерісінен кейін оны жаңағы апаттық болса, онда ол жерде жаңағы бала оқытуға, тәрбиелеуге тыйым салынады. Бізден арнайы жаңағы хаттар, арнайы мекемелерге, жаңа басшылыққа жолданды, айтылды. Енді ары қарай тексерістің нәтижесі бойынша оны нақтылап айта аламын. Негізі бұл жаңағы жер сілкінісіне дейін болған. Бұл енді бұл мектеп 2013 жылы салынған. Содан кейін бұл жаңағы ана іргетасының отыруына байланысты ол жарықтар пайда болған.
алдында да. Қазірна жер сілкінісінен кейін ол енді үлкейді жарып. Мен оны жоққа шығармаймын. Көпшілік құлауы мүмкін деп дабыл қаққан мектепте қазір 2000-ға жуық бала оқиды. Директорда білім орталығының оңып тұрмағанын растайды. Олаздай әлгі қабырғадағы жарықтар күн санап ұлғайып келетін көрінеді. Бір қызығы, ертеректе арнайы тексеріс жасағандар мектепті апатты нысандар қатарына жатқызбапты. Тек күрделі жөндеу жасап, оқуды жалғастыруға болады деп шешім шығарған. Әлібек Шынтемір, Хангелді Ахметхан, Алматы телеарнасы. Атырау облысында 19 жасынан бері бел жазбастан краншы болып еңбек етіп келе жатқан әйел тұрады. Көбіне ер азаматтар еңсеретін бұл салаға ол бала кезінен бейім екен. Шымыр әрі ширақ нәзік жанның күрделі қызметті қиналмай атқарып жүргеніне тіпті 40 жыл толған. Толығырақ өңірдегі тілшіміздің мереке қарсаңындағы материалында. Сапура Қабиева үймен түздің шаруасын қатар дөңгілентіп жүрген жан. Бүгінде өңірдегі ірі құрылыс компаниясында краншы болып қызмет атқарады. 25 жыл бойы тер төгіп жүрген кейіпкер кәсіптік техникалық училищеде білім алыпты. Ал жалпы аталған салаға келуіне әкесі себепші болған. Ол кезде дейтін енді қорқыныш болады кішкене анау енді қалай жауапты жұмыс қой астында адамдар жүреді грузды көтересің соны көтеру өзінде де қарап тұруың керек қой а қазір білмеймін өзі сынды маманмын деп ойлаймын енді нені қалай істеу керек қалай қою керек бәрі өзім білемін уже панораманы бақылау дейді анда санда жұмыс болмай қалған кезде бір демалып отырған кезде жоғарыға шығып қарасаң әдемі ғой айналаның бәрі қандай керемет Кранның жағдайын бақылап, одан соң барып іске кірісу Сапур апайдың қызмет күніндегі әуелгі әдеті. Мұнан кейін мекемеге келген вагоннан аса ауыр салмақтағы кірпіш, метал, темір, бетон секілді заттарды техниканың көмегімен түсіріп қажетті жерге жайғастырады. Алайда бұл мен үшін түкте қиындық тудырмайды дейді ол. Ең бастысы өзіңнің любой салада өзіңнің жақсы көріп жұмыс жасағаның соның өзі дейтін үлкен бір әсер береді ғой адамға ертең даже пенсияға кеткен жағдайда да кәдімгідей қуанып айтатындай нәрсе ғой адал еңбекпен адам жұмыс жасаса тәтті туады кейіпкеріміздің еңбегін қызметтегі әріптестері де жоғары бағалайды жұмыста абыройлы сұранысқа сай маман иесі соңынан ерген жастарға ылғи да қол ұшын созып жүреді екен үймен түздің шаруасына мығым жан көпке ісімен үлгі Сапырандың өзі мінез құлқысы өзі мына әйел адам болғаннан кейін ол өте жақсы ер адам қарағанда әйел адам қайша айтқанда сыпайлы мамандық жағынан жақсы өте қарапайым адам деуге болады кейіпкердің краншы болуына құрылыста қызмет істеген әкесі себепкер болған кішкентайынан жанында жүрген қыз салаға деген бейімін сол кезде қалыптастырса керек ауыр жұмысты жеңіл еңсерген Сапура Қабиева қызметтің жеңілі болмайды. Ең бастысы жан тәніңмен жақсы көру дейді. Жәнібек Қалым Жұлдыз Қайрат Пархат Тәжібаев, Алматы телеарнасы Атырау облысынан. Бүгінде елімізде білектің күшін талап ететін жұмысты абыроймен атқарып жүрген әйел көп. Олар еңбек еткен саласына елеулі үлес қосып, айтарлықтай нәтижеге жетіп жатыр. Сондай нәзік жанның бірі жол сапасын қадағалайтын мекемеде сарапшы. 23 жылдай осы салада қызмет етіп жүрген тәжірибелі маманның айтуынша, жұмыстың ауыр жеңілі жоқ. Сондықтан артылған міндетті бөліп жармаймыз дейді. Тақырыпты әріптесім Оразай Нұртай жалғастырсын. Жол саласында 20 жылдан астам уақыт қызметте жүрген Гүлмер Асанова бүгінде тәжірибесі ең көп мамандардың бірі. Бір қызығы еңбек жолын ұстаздық етуден бастаған. Кейін мамандығын түбегейлі өзгертіп, бүгінде осы орталықта сарапшы міндетін атқарады. Жалпы өзім мұғалім болғанмын. Сол мұғалімдікті тастадым да осы жол саласына келдім. Жол саласы маған өткен ұнады өзіме. Көбісі жаңағы ауыр жұмыс деп ойлайды да. Сонымен бұл ер адамның жұмысы ғой деп көбісі не алады. Бірақ енді жалпы қазір әйел адамдар көп осы салада істеп жатқан. Гүлмираға бұл зертханада трассалардан алынған сынамаларға талдау жүргізу міндеті жүктелген. Жаңа жолға қолданылған материалдардың құрамы, ыстық пен суыққа төзімділігі жалпы жарамдылығы жайында қорытынды дәл осы зертханадан шығады. Инерттік материалдар болсын, бетон болсын, асфальт болсын, көптеген жұмыстарды осы лаборатория ер адамдар, әйел адамдар болып, бәріне бірдей болып жұмыс жасайды. Осы жолымыздың, еліміздің жол саласына деген жұмыстарын бәрі бірдей тең қарады.
Бұл зертханада жалпы 7 қызметкер жұмыс істейді, соның 3-ші әйел екен. Айта кетсек, бүгінде бұл орталықта республикалықтан бөлек облыстық маңызы бар трассаларға да, ауыл аймақтағы жолдарға да талдау жасалады. Кемкетігі шықса, құрылысын жүргізген мердігерлерге ескерту айтылып, тиісті шаралар қабылданады екен. Оразой Нұртайұлы, Мирам Исабеков, Алматы телеарнасы. Аяулы жандарға арналған әдеби сазды кеш. Алматының Наурызбай ауданындағы оқушылардың инновациялық шығармашылық орталығында халықаралық әйелдер мерекесіне орай сіздер үшін махаббатпен атты іс-шара өтті. Мерекелік жиын барысында талапты оқушылар Мұқағали Мақатаевтың жауһар жырларын орындап ерекше қойылымдар сахналады. Әнмен күй бимен өлең тоғысқан кешке қонақ болып Мұқағали Мақатаевтың ұлы мен келіні қатысты. Жас мамандармен бірге бірігіп Мұқағали атамыздың сұлулық, махаббат, жастық және туған өлке жайлы өлеңдерінің бәрін біріктіріп, бір кішігірім мюзикл жасадық. Мақсатымыз осы Наурызбай ауданы және бүкіл қазақ елінің әйелдерін, аналарын, қыздарды, сіңілеріміз бен апаларымызды құттықтау. Қазақстанның төрт өңірінде дауылды ескерту жарияланды. Қостанай облысының орталығында қарлы бұрқасын күтілсе, Ақмоланың батысында, солтүстігінде және оңтүстігінде желдің екпіні секундына 15-20 метрге дейін күшеймек. Ал еліміздің батыс өңірінде түнде және таңертең тұман түседі. Болжам бойынша антициклон екпіні еліміздің батысында, шығысында және орталығында өз әсерін сақтайды. Осыған орай Қазавтожол ұлттық компаниясы республикалық маңызы бар автожолдарда ережені қатаң сақтап, ұзақ жолға шығар алдында ауа райының қолайсыздығын ескеру керектігін айтады. Құрметті көрермен, егер бөлісер ақпарларыңыз болса, экранда көрсетілген нөмірге хабарласыңыздар, сондай-ақ әлеуметтік желідегі парақшамызда іске қосылды. Осымен бүгінге айтарымыз тәмәм, аман сау болыңыздар.